Атбасар ауданы арқылы өтетін Жабай өзенінің су деңгейі 3 метрге дейін төмендеді. Өңірде жағдай тұрақталып, басқа аймақтардан келген құтқарушыларды облыс басшылығы салтанатты түрде шығарып салды. Әріптесім Лаура Дәулетбек баяндайды. Атбасар ауданда қазір жағдай тұрақты. Топан су салдарынан қиындыққа тап болған тұрғындарда ақмолалық құтқарушылардан бөлек басқа облыстардан да қосымша күш тартылып, жәрдемдесуге келді. Бұл табиғи апат қазақстандықтардың ауызбіршілігін нығайтып, құтқарушылар еңбегінің өлшеусіз екенін тағы бір мәрте ашықтай түсті. Біздің аймағымызда қауіптігі төмендеді деп толық айта аламыз. Жаңағы Есіл өз арнасына кіріп, мынау енді Атбасар қаласын көріп отырсыздар. Жабай өзі бұрынғы деңгейіне келді. Төтенше жағдай жариялағаннан бастап осы біздің облыста су тасқыны келіп қауіп төнген кезде бастап бізге көмекке Шымкент қалалық Жамбыл облысының төтенше департамент қызметкерлері келіп белсенді көмектесті. Енді ол жігіттердің енді нағыз қазіргі заманның батырлары деп айтуға болады. Келе салысымен түн демей, күн демей, тынымсыз жұмыс істеді. Халықтың алғысына ие болды, ризашылығына ие болды. Ақсақалдар батасын беріп, құшақтап, жақсы-жақсы лебізбен, жақсы тілектермен ауылдарына шығарып салып атыр. Маңдай терін төгіп, тек қана құтқарушылар емес, бұл жерде айтып кететін ішкі істер органының ұлттық ұлан, прокуратура қызметкерлері, біздің қорғаныс министрлігінің қызметкерлері бәрі жұмылып, бір адамдай жұмыс істеді. Құтқарушылардан бөлек Жамбыл облысынан медицина қызметкерлері де келді. Олар құтқарушылардың денсаулығына жауапты. Десе де топан судан зардап шеккен 40 адамға алғашқы медициналық көмек көрсетті. Осы өңірге құтқарушылардың денсаулық жағдайларын қадағалап, және жергілікті тұрғындардың зардап шеккендер болса, соларға алғашқы медициналық көмек көрсетуге келдік. Осында су үлкен деңгейге көтерілді, сол судың ішінде жүрді де, белден су кешіп, солар енді суықтады, солардың денсаулық жағын қадалып, және алғашқы көмек көрсетіп отырдық. Сонымен қатар мұнда су басқан ауылдарға бардық, сол жерде көмектесіп тұрғындарға көрсетті. Сонымен қатар осында Ахан Сатаев деген ауыл болды, сол жерде 38 аптадағы жүкті әйел болды. Сол жүкті әйелді біз құтқарушылармен бірге сол ауылдан алып шықтық, және де осы Атбасар қаласының орталық ауруханасына жеткіздік, аман есен жеткізіп сол жерге жатқызылды. Атбасылықтарды топан судан құтқару жұмыстарына ұлттық ұлан сарбаздары да белсене қатысты. Олардың қатарында ақтөбелік Кәрім Мақсұтбек те бар. Ол осындай қиын уақытта Атбасар тұрғындарының ризашылығын сезіне білді. Өзімнің отанымдағы борышымды өтеу үстіндемін. Енді табиғи апатқа байланысты сол Атбасар қаласының тұрғындарына осы судан аман алып қалу жұмыстарына қатыстық. Біздер енді тұрғындарға көп-көп рахмет. Біздер жұмыс істеу барысында да өздері тамаға келіп, өздерінің ыстық тамақтарын берді. Қай кезде де бізге жаңағы өздерінің көмектерін көрсетті. Барлығымыз осы бірлесе жүріп, Аллаға шүкір, біраз жұмыстар атқарды. Өңірді қызыл судан сақтаған құтқарушыларды қимастық сезімен жіберудеміз, дейді қала тұрғындары мен волонтерлер. 1 сәуірден бастап құтқарушылар келе бастады. Сол сәтте бастап біз оларға ыстық шай апарып жүрдік. Алғашқыда біз 50 құтқарушыны қарсы алдық. Соңғы кезде 200 төтенше жағдай қызметкерлеріне ас бердік. Міне енді олар өз елді мекендеріне кетіп барады. Әрине қимастық сезім бар. Я хочу сказать, да, большое спасибо всем. Төтенше жағдайлар министрлігі мен полиция қызметкерлеріне үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осындай қиын қыстау уақытта халыққа шынайы қолдау көрсетті. Су деген айтып келмейтін апат. Оны тоқтату қиын. Еш қиыншылыққа қарамастан қайсар батырларымыз қол ұшын соза білді. Осындай ерлердің артында қиындықтан қорықпай өте аламыз. Құтқарушыларға үлкен рахмет. Аймақ басшысы Марат Ахметжанов өзге облыстан келген құтқарушыларға ризашылығын білдіріп, өлшеусіз еңбектері үшін алғыс хатпен марапаттады. Ал ақмолалық құтқарушылар солтүстік Қазақстан облысының тұрғындарына қол ұшын созуға аттанды. Аудандарында су тасқынына қарсы жұмыстарына белсене қатысты. Біріктірілген күш арқылы Лаура Дәулетбек, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.